Дүниенің алды қызық, арты дұшпан, адамға ой салады нәпсі мыстан. Өлеңмен болған жайды мен айтайын, керегін әркім алар осы тұстан. Бір күні жолаушылап жолға шықты, үш жігіт бір әкеден бір туысқан. Алыпты жолдан тауып бір қап алтын, ішіне інжу маржан араласқан. Үшеуі бір шаһарға келіп жетті, алтынды тауып алған бөле алмастан. Бар деді інісіне базар жаққа, отырып екі ағасы қарны ашқан. Інісі базар жаққа кеткен кезде, ой түсті екеуіне арам тыстан. Өлтіріп бауырымызды алтынды алсақ, бай болмас бұл фәни деп бізден асқан. Інісі базар жаққа бара жатып, оған да бір ой түсті арам қастан. Інісін келген жерден пышақтады, көңліне бейшараның қарамастан. Отырып екі ағасы тамақ жеді, ішіне у қосқанын біле алмастан. Үш жігіт бұл фәниден өтті осылай, алтынды тауып алған бөле алмастан. Дүниені қуа берсең жеткізбейді, қарамай кете берер қайырылмастан. Адамға байлық емес адам жолдас, жанына жуытпайды надан жолдас. Бір жүрген дос жаранды ренжітсең, ақыры өзіңнің де ісің оңбас. Бір жүрген дос жаранды ренжітсең, ақыры өзіңнің де ісің оңбас.